Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бұл шаруашылыққа қажет арнасы. Шаруашылыққа қажеттің бірі ол жылқы жануары. Бүгін сол жылқыны үйрететін боламыз. Қазір мынау дайын тұрған жылқы. Біздің еріміз дайын. Жылқылар 8 аса оран жерде. Соны үйрететін боламыз. Тихон деген біздің палуан асауға отырады қазір. Мына біздегі 3 құнан ішінде 5 тай бар. Осылар үйретеміз біз осы көктемде Алла болса. Бұл асау аттарды біздер шаруашылық бағытына қарай үйретеміз. Көкпар, бәйге ретінде емес, шаруашылыққа қатысты. Себебі біздің ата бабамыздың бірінші көліктері осы шаруашылық, осы аттармен бастаған ғой. Малды осымен бағып. Сондықтан бұл бірінші орында тұрады біз үшін аттар. Бұл құнандар, тайлар. Алла болса, осыларға ат қойып, сіздермен видеоның соңына дейін көрсететін боламыз. Біздің қорамыз әртүрлі. Универсальный қоралар. Жылқыны шығарып, қазір бұғақ саламыз. Ішінен кез келген таңдаймыз. Асау жылқылар барлығы. Тайлар, құнандар. Біздің паулан дайын тұр. Бұғақ салады. Есіктен шыға берісті. Міне, бұғақ түскенде болды. Бұрғылан түспей қалды. Тартып көндірші алып түсермеген. Шық көтермеген. Әне, сайгүлікті қарандар. О, міне түсті. Керемет. Қазір құлатып, ноқтасын шедерін салып, ерттейміз. Бұғақ ұстағаннан кейін аяғын кабалимыз. Сосын бір шетер салады. Жаймен аяғына жақ салып өт қазір. Ал кет тартады. Оп. Оп. Қазір аяғын жайлы бекітіп алып, шіде саламыз бірінші. Сосын барып ноқта, жүген. Жатқан жерін салып алғанға әлі. Шідерін салып аламыз қазір. Жатқан жерінен ноқтасын салып аламыз. Отты! Асаулай жүген салу оңай емес басында. Опты, әне. Салынды жүген. Жүген салып алдық, енді жайлап аяусыз ерт саламыз асауға. Асауды басында құлақтап тұрған жақсы осылай. Құлақтаған жылқы тұрады, қозғалмай шамалы. Ең мықты жылқылар оларды алып кетеді.
Ерге алса от ерге. Ер салғанға басында секіріп өз күшін жояды. Тек қызықтыра алмасақ болды. Аяусыз ер сынса сынай берсін деген сияқты. Бұрынғы ескерлі 20 жыл болған. Ерге бір секіртіп алдық, жәрі көшік салып отыр сосын. Міне ертті дедік, бәрін салдық. Ноқтасын ұстап отырып, әлі бөре салып алып, сысқа шығарамыз құрадан. Атқа ілестіріп сысқа шығарамыз. Артына айда. Қазір екінші бозжорғаға ілестіреміз. Атқа ілескен жақсы үйренеді. Міне бозжорға атымызды дөнен бұл жыл. Дөнен дайындап жатыр. Мынауымыз дайын тұр. Бұған қандай ат қоясыздар? Ағайын бір ат қойып жіберіңіз, комменттер жазып. Каналға тіркеліп кеттіңіздер және. Ұнап жатса видео. Бозжорғаны бір қарап жүріп жатыр дайындап. Асау жылқыны қорадан шығу үшін жуас атқа ілестірген дұрыс болады. Біз соны бозжорғаны пайдаланып ілестіріп шығарамыз қазір. Жорға жаным. О. Шапа, тихо, шапа. Отыра. О. Опа, міне жүріп кетті. Керемет, жақсы жүріп кетір. Міне суды айырып кетір. Асаумен керемет. Асауға керім балшық шаша тұғын қайры. Тихон деген баула. Камера шамал енді. Құрметті көрермендер, аққұда бозжорға отыр, Тихон асауда. Ал мынау бірінші асауымыз, осыған ат қойыңыздар. Әлі де 7 асау бар, 8 асауға үйретеміз.
сегіз асауды видеосын сіздерге ютубқа салып отырам, қызық болсын деп. Бұл еркекке асауға міне керемет, міне асау сойып отыр. Ат қойыңыздар, міне керемет асау. Алыс жолға шығады. Ал құда лес ал, давай. Алыс жолға келгесін тағы түсірем. Каналға жазылып, комментарий қалдырыңыздар ағайын. Ал құрметті көрермендер, шамамен 15-20 шақырымда жүріп келді. Келесіде картасын көрсететін боламын. Міне Бозжырған мен Асаутай. Міне бана өреме шығып жүрмей. Міне жосат болғасын, алда лес отырады соған. Жосаттың айла тәсілмен осылай ілестіріп, қорадан шығарып, қорамен кіргіземіз. Шаруаға осылай үйреткен ыңғайлы. Міне асау мініп келгеннен кейін басынан асаудың көзін жайлап, құлақтап, білдіртпей ұстап түскен жақсы. Себебі ат жүріп кетпеу керек. Бірден жүріп кетсе ат жаман үйренеді. Келесіде даладан жүргізбей қояды. Қазір құда құлақтайды жайлап. Осын жайлап тихон түседі. Жайлап түсу керек, ат қозғалмай тұр үйренеді. Осы жерден ат артқа жылып кете берсе, ат дейтін жәмереніп кетеді солай. Ең жайлап аяғын ноқтасын салып шедерлеп түсеміз. Ертең тағы да мінеміз. Андай өзің шылбырына тартып алып, сосын артқы аяғын шедерін саламыз. Шедер салынды. Енді қарапайым ерін шешіп босатып қоямыз.